Осы апта ТМД-ның құрылғанына тура 21 жыл болды. 1991 жылы 8 желтоқсанда Беларусьтің Белавеж мекенінде ұйымның іргесі қаланған еді. Ал 21 желтоқсанда азаттығын жаңадан жариялаған 11 елдің басшысы Алматыға жиылып, тәуелсіз мемлекеттер достастығы жөніндегі декларацияға қол қойған. Осылайша күн көсемі көтерген шаңырақтың астында мәжбүрлікпен бір-біріне бауыр болған елдер төс қағыстырған шынайы дос атанды. Қиын қыстау кезде бірлесіп әрекет қылуға уағдаласты. ТМД-ның президенттері Ашхабадта жүргенде көрші Қырғыз Республикасында Шанхай ынтымақтастық ұйымы үкімет басшыларының кеңесі өтті. Бұл жиынға қазақстандық делегацияны премьер-министр Серік Ахметов бастап барды. Сонымен қатар осы аптада Қытай Халықтық Республикасының мемлекеттік кеңесінің вице-премьері Ван Сишан Қазақстанға жұмыс сапарымен келді. Көрші елдің көрнекті саясаткерін мемлекет басшысы ақордада қабылдап, екі ел арасындағы байланысты талқылады. Соңғы 10 жылда Қазақстан мен Қытай арасындағы тауар айналымы едәуір өскен. Алыс-беріс бүгінде 25 миллиард доллардың төңірегіне тұрақтады. Көрші елдің біздің энергетикалық салада сүбелі үлесі бар. Қытайлық компаниялар Қазақстанда өндірілетін қара алтынның 1/4-ін игеріп жатыр. Жуырда Қытай Коммунистік партиясының 18-ші съезінде үлкен тарихи шешімдер қабылданғаны белгілі. Мемлекет 2020 жылға дейін ел экономикасына үлкен серпіліс жасауды, халықтың күнкөрісін жаңа деңгейге жеткізуді межелеп отыр. Осы ретте жүзеге асырылатын жобаларға Қазақстанның да қатысатын ниеті бар. Жалпы біздің тарап Қытай инвесторларын индустриалды бағдарламаларға тартуды көздеп отыр.